Сәлем, достар, арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Машинадағы термометр талма түсте 52 градус ыстықты көрсетсе, ұялы телефонның температура көрсеткіші 46 градус ыстықты көрсететін шілденің таңертеңгілігінде жол сөмкесін арқалап желіні сыздаған мама сиыр жүрісті салмағын аудара адымдайтын орта бойлы бір кісі автобазға жиналып, буынып түйініп отырған бір топ шоғырға таяп келді. «Әңің, ах-ха-ха-ха» деп автобаз ауласын басына көтере кісіне күлген орта жастағы дембелше келген. Арнай темекі тартатын орында отырған шортилы жігіт ағасы бұған. «Сен әм, мен әм пақтаға бара, жақпыс» деп кісіне күлді. Күннің ыстықтығы, жұмыстың қиындығы қаперіне кіріп шықпайтын өзі айтып, өзі кісіне күлетін жігітке қарап жаңа қосылған кісі. «Айғамбарды мұқтаждықтан қой баққан» деді. Қарақалпақтар мақта егеді екен. Сол мақтаға мұғалімдерді кезекпенен 15-20 күн еріксіз жұмсайтын көрінеді, соны қарақалпақша пақта дейтін көрінеді. «Мұғалім сыбайым жасайтын мектепке барғанда сені көретін едім, шахматтан бермейсің бе?» деді. Өзі айтып өзі кісіне күлетін жігіт. Өзі айтып өзі кісіне күлетін жігіттің қасында шойыннан тұтас құйғандай жұмысқа әбден піскен күнқақты жүздері ызғарлы екі кісінің бірі әлдебіреудің өтірік айтатыны туралы, оның жұмысқа қырсыздығы туралы айтып отыр. Екіншісі әңгімені қоштай отырып, жаңа келген бұған сен де өтірікшінің бірі шығарсың дегендей ызғарлы қарады. «Иә, мұғалімбіз. Шахмат клубы орналасқан ғимаратта қызметтік мамандықтар бойынша даярлайтын ақылы қысқа мерзімді курстар ұйымдастыратын оқу орталықтары бар. Солардың екеу, үшеуін бітіріп алдым. Бұрында еңбек демалысы кезінде аспаз болып жұмыс жасайтын едім. Биыл аттарыңды жиі ауыстырым» деп Конфуций айтпақшы, сертификат бойынша регулировщик нұсқаушы ретінде жұмыс жасамаққа бекіндім. Регулировщик сөзін қазақшаға нұсқаушы деп аударған. Реттеуші нұсқаушы сөздері бір-бірін қабат. Аудармасы абсурд сөздер де бар. Мысалы, жирафты керік дейді. Атақты күйші Сержан Шәкіратты сөйлетсең, мойны ұзын теңбіл-теңбіл жануар бұл өлкеде жоқ болмағанда. Ал керік сөзі бізде сұлу, әдемі дегенді білдіреді. Құлшардың кербез керік күйі осыны айғақтайды дейді, шөбін түскені осы жаңа жол құрылысылт болды. Біз үнемі көлеңкеде жүреміз, 15-20 күн күнге қақталып зарядталып, құрыс-тұрысты жазып денсаулықты нығайтып алғанда айып көрмейміз. Қойшылық қызметке кемі 3 ай қой бақпасаң алмайды. Таза ауада су барыпша күн кешуге әрбір ерікті азаматтың құқы бар дегендей. 3 ай қой бағуға ертең дәстүрлі жаңа қорғанға барып, ем-дом алып келуге де уақыт керек. Күнде ыстық болып тұр. Үйдегі сауданы базардағы нарық бұзат, әлі қан қысымы қалай сөйлейді деді сөзі ұзын шахматист мұғалім. «Мұғалім, 45 минутта 45 түрлі ақыл айтады дегенге көзімді жеткіздің аға» деп ойын айтып болмай кісіне күлетін жігіт ағасы «Іңін, аха-ха» лап автобазды басына көтерді. Өзі айтып өзі күлді. Шамасы ойы тілдің ішіне келгенде сөзге айналмай, көмеге қарайлықсып қайта бері шалқып күлкіге айналып кететін болуы керек. «Әй, көже батырлар! Айдан ақ жағалылар құсап көлеңкеге тығыла бермей, анда барып отырыңдар, жұмысқа кедергі келтіресіңдер» деп бокста көлеңкелеп, бақтаның автобусын күтіп отырған, кіл сәуріктей жұғалтан келген он шақта жас жігіттерді бокстың қақпасына дейін қуып тастаған күнге шағылысып, жалт-жұлт еткен қолында түйенің жілігіндей ауыр кілті бар. Қарт механик сау-саус комбизонын қаудырлатып перзе етігін сүйрете басып аюдай қорбаңдап боксқа қайта кіріп кетті. Қарт механиктің жүрісін салған біреуінің мимикасына ырқ-ырқ күліп, өкшесімен жер теуіп былқ-сылқ жүрген жас жігіттер, шахматист, мұғалімдер тұрған арнайы орынға келіп темекілерін тұтандарды. Шофердің қасына жайғасқан бұнымен енді ешкімнің ісі болмады. «Кондиционеріңді жайлап қой» деп шоферға ескертті де өзі қалғи бастады. Күн айналып жерге түсердей от есіп тұрған аптап ыстықта түске тұрмыса, жұмысшылар қалашығына жетті. Жұмысшылар қалашығында 40 тонналық контейнерлерден жатақханалар құрастырылған екен. Контейнерлердің ішін бос қыраулы күздерсің, сырттан барған кісінің тері қатып кәдімгідей түшкірер күз тұмау боларлықтай салқын екен. 6 адамға шақталған 2 ерусты кроваттар орнатылған контейнер қорапты бөлмелер кондиционер күшімен салқындатылған. Душ кабиналарында ыстық су салқын су тас төбеңнен саулап тұр. Шниттер қауіпсіздік ережелерімен, қалашықтағы жүріс-тұрыс ережелерімен таныстырып, қол қоймаққа топ-тобымен кабинеттеріне тоғытып кіргізіп алып, мораль оқиды.
Шахматист мұғалім, регулировщик түрде жасыл желетті ақ каскалы тыпышникке жақындап барып қол қоймаққа ыңғайлана бергенде ұзын бойлы жол қауіпсіздігіне жауапты жігіт. Абеке, мына регулировщик әкеммен жасты екен деп жасының біршамаға келгенін қақтып өтті. Мұғалім сөзден қалған ба қалжыңдаған жігітке сыртын бере тұрып, бұл мекемеде де боқтауға құқым бар, бір бастық табылды деді. Қойыңыз, адам құрғандай бастықтарды боқтаудан жұмыс бастағалы тұрмысыз, әдепті болыңыз әкпесе. Деді төрдегі әлдебір қағаздарға қол қойғызып отырған ақ каскілі жасыл желетті тыпышник шахматист мұғалімге қарап, езу тартып, бір тиынның құлы болып жүрген кісіде неғылған нәндік дейсің қам жеме нәшендік деді шахматист мұғалім. Күрең каскі дулыға күрең желет, қызыл түсті таяқ ұстаған шахматист мұғалім қызыл құмырсқа түске еніп жұмыс адамына айналып шыға келді. Жасыл желет, ақ каскі дулыға кигендер үлкенді, кішілі бастықтардың құрамында болып келеді екен. Асханадан тамақтанған бұлар сағат 13. 30-де өздерінің жұмыс орындарына автобуспен жеткізілді. Төлеген Айбергеновтың жырындай бұрқырап, екі асфальт зауыты мойындарын созып алып күніге, әр қайсысы 1200 метрлік жолға жететін асфальтты көрдім демейді екен. Кузовындағы 20-25 текше метрлік жүктің салмағын оқушы сөмкесі құрлы көрмейтін кең астаулы қытайлық шахман, Коба, стербалар сөткелеп тыным таппай шапқылап жүр. Шай құйған жаңа түскен келінше ожауы топырақтан бір құрғамайтын, Хундай экскваторлар төбелерді әпсәтте жеп тауысатын қомағай болады екен. Айлы түнде айға қарап ұлитын құртқаларша әрбірі әр төбенің басында шоңқиып алған экскваторлар шаңды бұрқыратады келіп. Күн бір жауса терек екі жауат дегендей, күн бір ысса шағыл топырақ екі сейт. Тауықтың жұмыртқасын бетіне көмсең жұмыртқа пісетін ыстық. Төбе-төбе етіп атметчиктер төктірген топырақты жаюға қытайлық шантүй бұлдозерлер, грейдерлер кіріссе, катоктар жол таптайды. Водовоз деген жазуы бар, 10 тонналық су машиналары ұзына бойы геодистер өлшеміне лайықталып жайылып, тапталған топырақты бұқтырып, иін қандырып нөсерлетіп жүр. Қырманға кел қалқатай әннің шырқалатын жері міне осы. Шахматист мұғалім қызыл құмырсқа түстеніп киініп алып, қытайлық жүк машиналарды жолға шығарып, жолдан күтіп алып тұр. Экскватор тасбақаның дауылынан жаман дауыл туғызады екен. Самырық құс қонарда дауыл тұрат дегенді оқығаны бар еді. Төбе басында ойқастап тұрған экскватор тұрғызған шаңды дауыл жел төбе жаққа ауысып соқса, көз ашалмай қаласың. Дауыл емес бархан дерсің. Үсті басы шаң-шаңтысы топырақтан қышыр-қышыр еткен шахматист мұғалімнің тек көзі жылтырайды. Су өтпеген жерге шаң өтеттеген тершіген мойынына бір елі майлы топырақ қаймақтанып жабысқан, ауыр ботинкасының қонышынан, бабасқа жерінен бе шаң өткен аяғындағы шұлығы майланып жаман әсер етіп тұр. Алсаған күннен заряд алған керек болса, алсаған су барыпша 15-20 күн өмір сүруге құғым бар болса, салпақтап қой бағам дейсің еше, Конфуцийді айтатынын айтсайшы, ойбай-ау не жетпейді осы саған. Шахматыңды ойнап көлеңкеде таптаза болып жүре бермейсің бе? Деп шахматист өзіне өзі ұрсып тұр. Жаңа әзірде бортты газелін жабусыз мініп діңкілдеп жүретін, бідішінек жұмысшыларға таратып жүрген баклашкадағы мұзғатқан суы сүт пісірім болмай ісіп кетті. Сыған суға пластмассаның иісі ұрып ішсе құсқысы келеді. Күндегі түс мезгілінде көл шымырын алатын дағдысы бар еді. Ұйқы деген арсыз ит 14. 00:16. 00 арасында жаман қысты. Ауыр ботинкісі де зіл тартып жерге жабыстырып барады. Діңкен құрыса қара жер болар-болар мақпалдай демекші асфальт жолдан әрі өткен бері жүк машиналарының ыстық лебіне кеудесін тосып солғын басып жан сақтап тұр. Дегенмен шахматист мұғалім ермек тауып алды. Ойша шахмат тақтасын жайып қайдағы ойыншымен логика сайыстырады. Өзі өзімен күбірленіп жүріп алғашқы күнде өткізді-ау. 19. 30-да автобусқа отырды. Автобуста қайданса бете қалғаны ойына Тарас Шевченконың кемеге отырардағы Сахараны басып тұрып айтты дейтін соңғы сөзі оралды. Қайран данышпан жазушы Тарас Шевченко жазықты болып, жер аударылып келіп, кесігін аяқтап, айдауда күнін өткізген Қазақ Сахарасына қарап тұрып, итін. Жұмысшылар қалашығына келіп жуынып шайынып, кешкі тамағын ішіп, ерте жатуға қамданды. Автобустың шоферімен бөлмелес екен. Автобустың шофері Сергек.
Омар Хаямның рубайларын орысша төгіп-төгіп жібереді де, дәл сол төрт тағандардың қазақша Қуандық Шаңғытбаевтың әлде Ырза Оңғарбайдың тәржімасы болуы керек қазақша судыратады. Шахматист мұғалім таңданысын жасыра алмай, оғы деп қалды. Ұйқысы қанбай жүргенде манаурай мұрнынан сөйлейтін автобус шоферы, аға ішімдікке қалайсың деді. Ішпеймін. Негізі адамды жолдан қалдыратын нәрсе ғой. Сағанда кеңесім әуес болма, оның үстіне күн ыссы ғой деді шахматист мұғалім. Қанша жаман болса да араққа сау болсыннан басқа айтпаймын. Арақ сау болсын 540-540 әйел затымен төсектесетті деді мұрыннан сөйлейтін автобус шоферы. Санап жүрсің бе деді. Таң қалған шахматист мұғалім аты жөнін күнін жазып жүремін деді автобус шоферы. Осы кезде жиналысқа деп дәлізден біреу айқайлады. 50-60 адам шеңбер жасап жиналып тұр екен. Бұл да шетіне барып тұрды. Арыз шағымдарыңыз бар ма деді ортада тұрған тыпышыне. Әзер тұрған болуы керек орта бойлы 60-ға келген бір кісі. Кеше түсте барған тамақтың ішінен болт шықты. Компот керек емес түсте жұмыс басына шай жіберсін деді. Түнгі кезектен келгендер душта ыстық су болмағанын айтты деді бір жас жігіт. Бүгінгі түскі тамақтан шаш шықты деді еңгезердей бір жұмысшы. Механиктер техникадан хабары жоқ. Ремонтта тұрған Куба машинама бір паршенді теріс салып жіберіп блоктан айырды. Ал мен күндегі табысымның жартысынан қағылдым. Қарайған машинасы бар базда паршен салуға 2500 теңге тұратын бір зажим табылмады. Бір күн босқа кетіп зажим алдырдық деді қырғыз акшенті бар бір шофер түтігіп. Түтікпей қайтсын біреудің кесірінен табыстан қағылды. Айран сүт ішпегелі апта болды деді көзілдіріп таққан аласа бойлы бір кісі. Жұмыс басына нанды жіберін кірең деді. Қазақша сөйлесе де өзбекше акценті жеңіп тұратын шахматист мұғалімнің тағы бір бөлмелесі нанды шамадан тыс көп жейтін экскваторшы өзбек жігіті. Біраз үнсіздіктен соң арыз шағым айтылды. Кен вақтада болған екен. Сіздер бір айлықтағыларсыңдар ғой әдеп сұрайлы жүзбен шағымданғандарға қарап алған пошник сөзін қайта жалғады. Аспаз құрамы өзгерді, тамақ сапасына көңіл бөлеміз. Шағым кітапшасына жазыңдар деді. Жаздық, жаздық қажет болса соткаға түсіріп алдық деді жұмысшылар. Екі күннен соң регулировщиктердің бірі мәселе көтерді. Таңертеңгі мезгілде мәселе көтеретін жаңадан жұмысқа келген орта бойлы қағылез жігіт регулировщиктер түгел тыбыға деп тұрып алды. Тыбышниктің өзі де келе кетті. Мәселені шешіп алуымыз керек деді қағылез жігіт. Асеке, не мәселе деді ұзын бойлы жол қауіпсіздігіне жауапты тыпышник. Біз бекет басынан түскі тамақ ішуге қарсымыз деді Асекең. Бұрынғылар ішіп жүрді ғой, не болды деді тыпышник. Мен мұнайда да, жолда да, түріктерде, американдықтарда да, қытайлықтарда да. Барлық жерде айтарым бірінші условия қолайлы жағдай болсын деймін. Шаңның астында шаң-шаң болып отырып тамақ ішпеймін. Тамақ жіберсең қайтарып жіберемін деді Асекең. Ашудан жүзі күреңітіп кетсе де тілін тістеген тыпышник, сіздер не деді? Екі жас регулировщик ішпейміз деді келісіп алғандай. Ал сіз деді шахматист мұғалімге түстене қараған тыпышник, мен бұл жерге условия іздеп келгенім жоқ еді. Жігіттердікінде теріс дей алмаймын. Бөлініп кетсем ізімнен сөз ереді. Ұсталмаған қарыз бір күн оразам бар еді деймін деді. Жақсы ақылдасармыз, жұмыстарыңнан қалмаңдар деп тыпышник бұларды шығарып салды. Қағылез жігіт жаратпағандай таңертең тамақ іштің ғой оразаны неге қыстырдың деді. Шахматта сондай жүрістер бар деді шахматист мұғалім. Бұл мәселе түсте қайта қозғалды. Бекеттің басына тамақ тарататын автобус келді. Шахматист мұғалімнің паегі де келді. Паегін алған бұл құрқылтай шебер ме? Құдай шебер ме? Деген. Регулировщик мұқтыма, тыпышник мұқтыма шешілсін алаңсыз тамақтана берін деп су ішіп тымсырайып отырып алған. Регулировщиктерге прораб арнайы көлік жіберіп базғалдырып тамақтандырды. Салқын суға түсіп шөп шаламнан дайындалған біріншісі бар тамақта жеп болған соң прораб кабинетіне шақырды. Тыпышник те сол жерден табыла кетті. Тыжырынып отырған ақ каскілі прораб, «Я, жігіттер не мәселе?» деді.
Асекең баяғысын қайталады. Жоқ жігіттер тамақ басына барады, деді. Прораб, біз офиске барамыз, деді Асекең де қайтпай. Барсаң бар, ол жерден де еститін осы сөз, деді Прораб, бірақ сіздерді ликвидировать етеді, деді Асекең сынасырға шаппасын, деп шахматист мұғалім сөз алды. Мұғалім сөйлегенде бүй, деді, қарға тамырлы қазақпыз. Азия Даму банкінен жер асты қазба байлықтарын кепілге қойып несиеге алынған қыруар қаражатқа түріктерге мердігер болып 50 шақырым жолды асфальтап жатырмыз. Инвесторлардан итальяндықтармен істес болдым. Обалы не керек ол жерде еңбек сапасына көңіл бөлетін еді. Кейбір инвестор компаниялар жергілікті тұрғындарды езгізі келеді. Қазақ өзін-өзі езбесін. Жұмыс сапасы мен еңбек сапасы туралы әлем экономистері әр түрлі көзқарас танытып отыр. Сіздер ақша қуып жұмыс сапасын ғана ойлайсыңдар. Қазақстан халқының 5% жұмыс берушілер. 70-80% қарапайым жұмысшылар. Еңбек сапасы дегенде жұмысшылардың әлеуметтік тұрмыстық жағдайларына баса назар аударылады. Жұмыс сапасы екінші кезекте тұрады. Жұмыс сапасына назар аударып, әлеуметтік мәселелерге көңіл бөлмеу адамда адамның қанауы болып табылады. Халықаралық ұйымдарда қанау еңбек өніміне аса мұқтаждық танытпау мәселелері күн тәртібінен түспейді. Асекеңнің қозғап жүрген мәселесі мыңжылдықты ойлаудан туындап отыр. Егер халықтың көзін құлдық психологияға ақша тапсам болдыға үйретсек, мемлекетіміздің беріктігінің арқауының бір тініне көңіл бөлмеген боламыз. Инвесторлар еңбек сапасы қалыптасқан өндірістік көз қарасы орныққан халықпен санасады. Мысалы, Европа елдеріне барып жұмыс істейтін компаниялар еңбек сапасына көңіл бөлуді бірінші парызы деп біледі. Механиктерді тестпен қабылдау керек екенін өзіңіз де біліп отырсыз. Механиктерін күнде таңертең техникалық байқау өткізбейді. Ал шоферлардан машиналарының бір секунд кідірмеуін талап еткенімізді көріп жүрміз. Бұл маған тиісті емес мәселе. Дегенмен ортақ мәселе. Бекет басына көшпелі будкалар мен көшпелі душтар орнатылса, кім әңгіме айтады? Ас адамның арқауы дейді. Тамақтану туралы Төрегелді Шармановты да оқып қойған артықтық етпес. Таңертеңгілік асқа әңгіме жоқ. Түскі аста бірінші суп емес сәбізден жасалған шырын дер едім. Мен аспаздық туралы, тамақтану туралы көп оқыған адаммын. Жол жұмыстарында радиация бар екенін ешкім жоққа шығара алмайды. Көгөніс өнімдері қазір арзан маусымында бір мезгіл көгөніс берілуі керек. Түскі тамақтың біріншісінде ет жоқ. Ет болуы керек. Тоңазытқышта сақталған өлі ет емес. Мына бір-екі қырдың ажағында сенек ішіс мал шаруашылығымен айналысады. Шаруашылықтың малы әлдеқайда арзан, соған тапсырыс берілсеттен проблема болмас еді. Тамақтанудың рационында бірінші деп аталатын сорпада міндетті түрде шабылған сүйек етімен қоса қайнау керек. Алыстан ет арбалайтын барлық жұмыс беруші жергілікті жердің осы шаруашылығымен келісім шартқа отыруы жергілікті шаруашылықтың дамуына жағдай туғызуы керек. Әрине, бұл үшін сіздерді кіналаудан аулақпын. Бұны реттейтін жергілікті әкімдік не әкімдіктің әлеуметтік саласын басқаратын орындар соларға тиісті жұмыстар. Сіздер жұмысты білесіңдер. Мен өзім условия сұрамаймын. Бірақ бүгін солай жасалмаса, ертеңгі ұрпақтарымыздың хал күйін көзге елестету қиындау. Асекеңді жұмыстан қумаңыз, қайта өзіңізге көмекшілікке жоғарылатыңыз. Осы жерге келгенде жол қауіпсіздігіне жауапты тыпы шынек еріксіз күліп жіберді де, жалғастыра бер дегендей сөйлеушіні қостағандай бас изеді. Ағып келе жатып кілт тоқтаған сөйлеуші екі ауыз сөзден кейін сөзін доғарды. Қай жерге келген ойша тауып алып селқос сөзін жалғаған шахматист мұғалім. Мысалы, тобының көмекшілігіне екі айлық курсқа жіберіп алыңыз, осындай жігіттер арамызда болса, біздің жоғалтарымыз аз болады, мүмкін мүлде болмайтын да шығар. Көп сөйлеп кетсем артықтығы жоқ, деді. Сендер не ішсеңдер, мен де соны ішемін. Мен 1800-2000 шақырым жол салған прораппын. Бос сөзді қойым, жұмыстарыңды жасаңдар. Сенің айтқандарыңды шешіп беремін. Мына жігітке көмектесейін. Қағазы болса ұсыныс беремін. Бірақ түсте басында боласыңдар, деді прораб. Бірге жұмыс жасаймын десе курстан өтсін, айғайшыл прораб сыр бермеді. Әйтсе де регулировщиктерден сасайын, деді ме, прораб ақ каскасын шешіп тершіген маңдайын алақанымен сүртті.
Прораб жұмысқа жан бітіріп, орыпты уазикті жабусыз мініп алып діңкілдеп жұмыстың ырғақтылығына, жұмыс сапасына мән беретін адал істейтін жігіт екенін жұмысшылар байқайды. Күн ара өткізілетін дәстүрлі кешкі жиналысқа 4 адам қатыспайды. Қатыспайтының бірі 545-540 әйелмен төсектес болдым дейтін автобустың шоферы. Ермегі WhatsApp болған соң көлденен проблема не керек дейтін шығар. Екіншісі Comfort экскватор айдайтын, джип машинасында отырып түскі тамағын шетін экскваторшы. Бұрын ақжағалар айкон болған ба, кім білсін? Атын сұрағандарға Оразғали Әбдуғаниевич бейнеуден дейді де қояды. Ары қарай сенімен сөйлесуге зауқы жоқ болғасын созбайсың. Ассалаумағалейкум, уағика саламнан басқаға терең кетпейді. Жиналысқа қатынаспайтының үшіншісі жағына тыным жоқ, өз тарихын жыр қылып айта жүретін шахманның шоферы. Жетінші сыныпта мектептен қуылған соң кісәпірлерге карманшы қосылып үлкен қалаларда ұры-қары болғанын, 89-да Жаңаөзен оқиғасына қатысқанын, Виректе мешітте молдалардан сабақ алғанын. Жиналысқа неге қатыспайтынын сұратпай-ақ өз айтады. Мәселелердің оң шешімін Алладан сұрау керек. Жаратқан пендесіне сабыр сыйлайды. Сабыр бәрін шешеді. Не бәрінің аузы бір болса, жұдырық шешеді дейді. Өзінің телефоннан аузы босамайды. Негізі жиналысқа құлқы жоқ. Ал төртіншісі балдыз деп қалжыңдаған бульдозершіге ренжіп қалған орыс жігіті. Автобуста шамына тиіп сөйлетейін деді ме? Кім білсін? Орындықта отырған орыс жігітіне қарап, біз тұрғанда орысқа орын болатын ба еттеп жасын болдап орын сұраған бұлдозерші жездесіне өкпелеген орыс жігіті таза қазақша, сіздер адамда орыс адам емес пе? Деп көтенге өкпелеген қойшыша сөйленіп орын берген жездесі қалжың деп еді. Мен қалжыңды түсінбеймін деді. Содан жиналысқа қатыспайды. Негізі футболға қызығады ау деймін, теледидардан футбол қарайды. Жиналысқа қатысу керек қой. Жиналысы бар, шахматист мұғалімнің лекциясы бар, содан условия жағына ойсайық. Вақтаның жартысында жұмысшылар жұмыс жасап жатқан бекеттің басына көшпелі будкалар, көшпелі душтар мен 500 литрлік пластмасса су сақтағыштар жеткізілді. Танк батереясына жалғанатын күннен энергия алатын шағын күн батереялары және су айдайтын насостар қолданысқа енгізілді. Тамақ мәселесі де реттелді. Жиналыстарда шағым айтылмайтын болды. Вақты аяқталды. Кісінеп күлетін жігіт ағасы күлмейтін болыпты. Автобуста өзімен өзі отыр. Күн қақтаған жүзінде шаршау бар. Ал жақсы келесі бақтада көріскенше болып тарасарда, шахматист мұғалім мәселе көтерген қағылез жігітке қарата, інім оқуға барасың ба? Табының курсы бізге жақын жерде бар әрі арзан деді. Аға, әзірге жағдайымыз жаман емес қой, осыныңда жүре тұрам да деді мәселені қабырғасынан қоятын қағылез жігіт. Оның да дұрыс. Негізі прораб азамат екен деді шахматист мұғалім. Шоферлік куәлігім жатқан жерде қалып қойыпты деген шахматист мұғалім мен бөлмелес мұрыннан сөйлейтін шофердің байбаламы жұрттың назарын өзіне еріксіз аударды. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.